күн, құрметті әріптестер, сіздермен бірге Назым Оңғарбаевна. Бүгін мен сіздерге хит болып жатқан жаңағы әдісті көрсететін боламын. Ол бізде бағалау үшін қолданылатын бағдаршам әдісі. Ол үшін біз өзіміздің әдеттегідей браузерға кіреміз, өзіміздің Google аккаунтымыз арқылы, және іздеу жолағына Gunze онлайн доска деп жазамыз. Шыққан осы бірінші сілтемеге өтеміз. Бізге осындай бет ашылады. Бұл бетті біз міндетті түрде, автоматты түрде орыс тіліне айналдырылады, аударылады. Болмаса тінтуірдің оң жағын басып, перевести на русский язык дегенді басамыз. Енді қараңыздар, бізге осындай бет ашылады. Ашылғаннан кейін, енді бұл жерде бір жақсы бізге ашылған бетте бізге тіркелуді қажет етпейді. Біз бірден сразу жаңағындай бағдаршамдарымызды қойып жасап кетсек те болады. Мына жерде енді сіздерде осындай нелері, вкладкалары берілген: учить с Gunze, ресурсы, блог, библиотека дегендер берілген. Енді библиотекасына кіріп көрейік. Библиотекада дайын тұрған инструменттер. Бұл жерде біз тек қана жаңағындай бағдаршам әдісі ғана емес. Бұл жерден біз мінекей календарь, яғни бүгінгі күнді, болмаса гонка, альпак дейді, геогебрия дейді, мінекей открытый вопрос деген сияқты тағы да басқалай сабақтарды дайын қолдансақ болады. Енді бүгін мен сіздерге көрсетейін дегенім, ол бізде мынау жаңағы бағдаршам әдісі, кері байланыс үшін. Ол үшін біз начать Gunze дегенді басамыз. Бізге осындай біраз ойланады. Мінекей бізге осындай бос парағы ашылады. Осы парақ ашылғаннан кейін біз мына жерге, мына астыңғы жағында құрал саймандары орналасқан. Осы жерден біз Tools дегенді басамыз. Tools деген жерде бізде мінекей жаңағы бізге қажетті жаңағы бағдаршам түрі бар. Бұл жерде тек қана бағдаршам емес, жаңа мен сіздерге көрсетіп айтып өткен, уақытқа да календарь, яғни күндерді қоюға болады. Мысалы, уақыт таймер сияқты қылып қоюға болады. Тағы да басқа нелерін қолдануға болады. Енді мен именно сіздерге осы бағдаршам әдісін көрсеткім келіп отыр. Қараңыздар, бағдаршамды қойғаннан кейін біз бұл бағдаршамды, мінекей ағылшынша шығып жатыр, біз бұны орысшаға перевести деп өзіміз жаңағындай тілін ауыстырып алсақ болады, автоматически деп. Енді қараңыздар, бұл бағдаршамды қойғаннан кейін біз бұны ұстап тұрып керек жерімізге апарып қоя аламыз. Керек жерімізге қойғаннан кейін жаңағы қажетінше, мысалы сіздің бір топта неше бала отырады, қанша балаға осындай бағдаршам жасауыңыз керек кері байланыс үшін. Ең алдыменен соны біліп алғаннан кейін мына бағдаршамды көбейтеміз. Көбейткен кезінде мына жоғарыда тұрған сол жақтағы үш нүктені басамыз и duplicate деген сөзді басамыз. Қараңыздар, екінші дубликаты шығады. Болмаса жаңағы Tools'ты қайтып басып, сол светофорды басып қойсаңыз да болады. Енді мен қазір осы үш оқушыға жасайтын боламын. Қараңыздар, бірінші светофорымызды таңдаймыз. Таңдап жаңағы үш нүктені басамыз. Үш нүктені басқаннан кейін біз бұған look деп блок қойымызға болады. Енді ол блокты қоймас бұрын мен бірінші қай балаға арналған екенін атын жазып қойсам болады. Ол үшін біз астыңғы жақта тұрған құрал саймандардың ішінен текст дегенді таңдаймыз. Міне Т әріпімен тұрады. Текст дегенді таңдап, керек жерімізге осылай түртіп қоямыз. Осыны қойғаннан кейін баламыздың атын жазамыз. Мысалы, Жасмина. Бұны жазғаннан кейін керек жеріңізге, можете қасына, жанына, үстіне, жаңағындай астыңғы жағына орналастырып қойсаңыз болады.
Мысалы, жас мені. Келесі, бұл тексті да мен мына 3 нүктені басып, дубликейт жасап, көшіріп қоюыма болады. Болмаса жаңағы текст дегенді басып, қайтадан осы жерден өзіңіздің керек жеріңізге қойып болсаңыз да болады. Так, мынау жас минаны өзгертейік. Біріншіге Алихан дейміз. Және осыны көшіріп, тағы да бір үшінші атты қойсақ болады, е? Так, мына жерге мысалы Сабина. Енді қараңыздар. Бұл жаңағы атауды жазғаннан кейін бұны өзгертуге болады. Жирный қылдырып жазуға болады. Болмаса оның размерін үлкейтуге болады, е? Мысалы, мінеки балаға анық, нақты, алыстағыға бәріне көрінсін десеңіз, осылай жирный етіп, және оның размерін, көлемін үлкейтіп қоюымызға болады. Так, 28 бен. Енді әдемілік үшін барлығы бірдей болғаны дұрыс. Сондықтан да енді өздеріңіздің нелеріңізге қарай жасап қоясыздар. Бұл жаңағындай әріптердің несінде өзгертуге болады. Мысалы, мен Ариал дегенмен жазып атырым. Осы жерден басқа да жаңағындай шрифттарға, Times New Roman'ға қоюға болады. Болмаса жаңағындай таңдап өзіңізге керек атты қойып алсаңыз болады. Енді қараңыздар, бұны жасап болғаннан кейін артқы жаққа бұны жасап болғаннан кейін артына фонды өзгертіп қойсақ. Так, бұл бізде жаңа lesson дейді. Мына жерде кітапханадан аламыз дейді. Мына жерде астындағы background дегенді бассаңыздар, мінеки арттағы фонымыз қандай болады деген, е? Мына жерден сіздер image дегенге кіріп, осындай жаңағы осы сайттың ішінде бар библиотекасынан алып қойсаңыздар болады. Мысалы, мен мына жерден бір бетті таңдайын, бір фонды таңдайын артқа, е? Мысалға қалай деп кез келген біреуін таңдай салсақ болады, е? Қараңыздар мені. Мысалы, жасыл фонды қойайық. Енді өз сабағыңызға байланысты қылдырып таңдасаңыз да болады, е? Арттағы нені болмаса мына жақта мына қараңыздар, simple дейді. Simple'дан таңдап қоюға болады. Quotes дейді, яғни әртүрлі фото ішінде бар. Осы фотоны да таңдап қоюға болады. Текстураны таңдап қоюға болады, мысалы. Тематикқа кіріп, мысалы, жай ғана түспен де қоюға болады, мысалы, сары түс, жасыл түс, көк түс дегендей. Мен жаңағы өзіміздің осындайымызды қояйық, е? Алдында 14 февраліміз келе жатыр. Так, енді қараңыздар. Міне осыны қойғаннан кейін жасап болдық, қанша бала керек, соншалықты кішірейтіп, енді егер сіздікі мынау үлкен болса, онда бұны кішірейтуге болады, е? Размерін ұстап, мына жерден тартып, барынша кішірейтіп, үлкейтуге болады. Керегін жасап алғаннан кейін барлығын онда сақтаймыз. Сақтаған кезде ғана бізге Google аккаунтымызды жаңағындай сұрайды. Continue with Google, яғни Google аккаунтымыз арқылы деген сияқты басамыз. Continue with Google. Өзімнің аккаунтымды таңдаймын. Continue, продолжить. Выбрать все деймізде. My lesson дегеннің ішінде сақталынды. Енді мен My lessons дегеннің ішінде сақталынды. Енді мен қазір тағы да енді өзімнің жаңағы гинзі бетіме оралатын боламын. Енді қараңыздар, осы жаңағы нені әрі қарай тарату үшін мен өзімнің бетіне кірем, My Schools-қа кірейік. Так, мына жерден мысалы My Lessons дейді, мінеке. My Lessons-қа бассақ, менің жаңағы жасаған мінеке осы светофор әдісім тұр. Осы жерден де таратуға болады,
мінекей чар дегенді басып, болмаса ішіне кіру арқылы, ішіне кіріп, осы жерден тарқатсақ та болады. Мінекей чар дегенді басамыз. Чар дегенді басқаннан кейін мына жерден мінекей сілтемесін тарату деген шығады. Осы сілтемені көшіріп, осы сілтемені копи дегенді басып, керек жерге таратуға болады. Мысалы, басқа жаңағындай WhatsApp-тарыңызға, басқа да мысалы жаңағы соцсеттарға сілтемесін таратсаңыздар болады. Ол бір. Екіншіден, мінекей мынау QR коды беріледі. Осы QR кодты жаңағындай тақтаға шығарып қойып, сканерлеп, сіздің осы кері байланысыңызды қолдана беруге болады. Ал енді мына біздің көшіріп алған сілтемемізді басқа браузерден ашып, тексеріп көрейік. Мысалы, мен басқа аккаунттан кіретін боламын. Басқа аккаунттан кіріп, жаңағы сілтемені іздеу жолағына жазып қояйын, Мына жақта skip дегенді баса саламыз. Мұны қараңыздар, мысалы, осындай бет ашылды. Осындай бет ашылғаннан кейін Сабина мысалы жасыл түсті басады, Жасмина қызыл түсті басады, түсінбедім деп, Енді бір айта кететін, мына жерде мына қараңыздар, оқушылар, егер де осы қателікті жасасаңыздар, оқушылар мынау жаңағы светофорларыңызды оңды солды өздері қозғай алады. Сол себептен мен мынаны жаба тұрайын, выйти деп. Сол себептен қараңыздар, мынаны жасағаннан кейін біз мысалы сілтемені басамыз, светофорды басып, мына үш нүктені басып, лук дегенді міндетті түрде басуымыз керек. Ол бізде мына светофорымыз еш қайда жылжып кетпейді. Жаңағы атауын қойғаннан кейін атауына да үш нүктені басып, лукты бассақ, атауы да еш қайда кетіп қалмайды. Сонда сіздің мысалы мынаған лук жасалынған жоқ, ол бізде жылжып тұрады, Осы үшін біз міндетті түрде белгілеп алып, үш нүктені басып, лук батырмасын басып қоюымыз керек. Қайтып басу арқылы біз жаңағы басып қойған түсімізді шеше аламыз. Мінекей жасап болдым. Енді осыны мен қазір сақтаймын, автосейв, яғни автоматты түрде бұл сақталды. Кері байланыс дейін. Кері байланыс. Ал сақтадым. Енді қараңыздар, обратно мен өзімнің жаңағы неме кіретін боламын, өзімнің My Lessons дегенге. Осы жерде мынадан бөлек кері байланыс деп жаңағы сақтағаным шықты, Енді осыған кіріп, екі рет басу арқылы кіремін. Осыған кіру арқылы, мені қараңыздар. Мені автоматты түрде ан жаққа кіргізіп жіберді дағы, Так, My Lessons'қа кіріп кеттім мен. Так, автоматты түрде мен бұған емес, өзімнің жаңағы жасаған Add to slides деген ол алдындағы слайдқа өту деп басылды, Қайттан қайталап жіберейік, мынаны өшірейік, делетті. Ал қараңыздар, мына кері байланыс, осыған кірдік. Менің жаңағы жасағандарым сақталынбады. Маған қазір тағы да сақтауым керек болады. Осы бетте, қараңыздар, автоматты түрде міне енді сақталынды міне. Енді мен өзімнің lessons'ыма қайттан кіріп, міне енді Сабина деген басылмайды. Қараңыздар, енді кіргеннен кейін, осыдан кейін біз бұны тарқатамыз. Міне чар дегенді басып, сілтемесін алып, көшіріп, тура жаңағыдай басқа аккаунтымызға, басқа мысалы WhatsAppқа жіберсек, олар басқа аккаунтпен кіреді ғой. Сол жерге жіберіп
қоямыз сілтемені. Мінекей қараңыздар, осындай беті ашылды бізге. Енді осы жерден мысалы Жасмина жасылды басады, Алихан жасылды, Сабина сарыны басты мысалы дегендей, баларға осылай кері байланысты жасап қоюға болады. Сіздермен бірге болған Назым Оңғарбаевна. Менің арнама тіркеліп, лайк басып, әріптесіңізбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Кәделеріңізге жарасын. Сау болыңыздар.